Бүгін отбасыма бесік шайға әдемілеп дастархан жасап, күштілеп бір шай берейін дедім. Солай обедтен бастап дайындыққа кірістім. Ең алдымен сметанный пирогымды пісіріп алдым. Үйдегілердің барлығы осы сметанный пирогын өте қатты жақсы көреді. Пирогтан соң салаттарды жасауға кірістім. Мына жерде отбасымның сүйікті салаты — оливье салаты, одан соң минутка салатын жасадым. Салаттарды жасап, тарелкаларыма салып, дайындап қойдым. Салаттарымды жасап болғаннан соң, стол жасауға кірістім. Бұл жерде менің әдемі шайға арналған сервиздарым, Empire компаниясының жоғарғы сападағы Карлиннен жасалынған ыдыстары. Осы әдемі шайға арналған сервизімді шығарып, столды әдемілеп жасап, дайындап қойдым. Қыздар, менің столымның сәнін келтіріп тұрған әдемі ыдыстарымды Алматыдан доставкамен алдырған болатынмын. Қазір парақшасын қалдырамын. Ол жерден қыз жасауына арналған әдемі ыдыстарды әртүрлі түстерінен таба аласыздар. Ал бізге ас болсын, қыздар!